Жалпы бұл кітап енді баяғыдан бері біраз уақыт болды. Баспада сөзде талқыланды, одан кейін ақпараттық әлемде де үлкен талқыға түсті. Расып керек, алғашында оқыған жоқ едім, оған кіріспедім. Сосын кітап қолыма түскеннен кейін алып бірден бас қойып оқыдым. Бұл не айтылған екен деген. Оқып отырып, алғашында халықпен бірдей менде де сенбеушілік, басқа өзгеше жаман пікірлер қалыптасқан рас. Кітапты оқи келе менде шынымен де бір ерекше пікір қалыптасты да. Жалпы Қазбек Бек Тауасарұлының ұлы жайындағы көзқарасым өзгерді деп айтсам болады. Өйткені бұл кітапта ол кісі өзінің өмірін, басқа біреудің емес, өзінің өмірін жазған, басынан өткендерін жазған. Әрине шығармашыл адам болғаннан кейін оның ішінде асыр-асыл деп кейбір жағдайда қателіктер кетуі мүмкін, оған кешіріммен қараған дұрыс шығармашылық адам тұрғысынан. А бірақ негізінде Қазақстан тарихы үшін, қазақ тарихы үшін бұл кітаптың қажеттілігі көп. Бұны мүлдем қажет емес деп сырып тастау негізі шын дұрыс емес. Себебі бұл кітапта, бұл тарихи кітап болғаннан кейін әсіресе біздің мынау хандарымыз, билеріміз, жалпы мемлекетті сол ерте заманда қалыптастырған тұлғалар барысында жазылғандықтан бұл кітаптың қажеттілігі өте зор. Мысалы, бұл кітапты мен айтар едім, тарихшы ретінде емес, басқа да маман ретінде емес, журналист ретінде. Болашақ жастарды тәрбиелеу, болашақ ұрпақты тәрбиелеу барысында бұл кітапты оқыған абзал. Егер де мүлдем бұл кітапты теріс бағытта деп танитын болса, бұл қателік, қателік, қателік. Егер де ішінен алатын дүниелер бар болса, оны растайтын болсақ, мұны тіпті болмаса қайта жазып шығайық, дұрыстап. Қажет емес жерін алып тастайық, қажет жерін қайта жазайық, сөйтіп қайтадан қалыптастырайық кітапты. Сөйтіп мысалдар келді ғой, қандай әсерлер. Мысалы, бұл жерде Абылай ханның өмірі баяндалады. Біздің қазақ батырларымыздың өмірлері өте керемет суреттеледі. Әр батырға, мысалы, би шешендерге, үш биімізге, одан басқа да билерге жеке-жеке тоқталады. Оның өміріне, оның жалпы тұлғалық қасиетіне тоқталады. Батырларды айтайық, Қабанбай, Бөгенбай, Шапырашылар, Наурызбайлар. Бұлардың жеке-жеке қасиеттеріне дейін тоқталады. Олардың қалай шайқасатындығына тоқталады. Мысалы, Бөгенбай батырдың қамшы керек екен, мен осы кітаптан білдім. Қабанбай батырдың найза керек екен, мен осы кітаптан білдім. Қазір 60 метрге найза лақтырамыз ғой біз, отырып алып, спортшыларымыз. Ал Қабанбай кезінде 60 метр жерден кез келген атты үстінде тұрған жоңғарды алып түскен. А бұны неге біз жақсы деп айтуымыз болмайды? Бұл жаман емес, бұл жақсылық, бұл нағыз спортшыны тәрбиелейтін дүние, былайша айтқанда. Ал бұдан да басқа енді дүниелер көп. Ең мысал айтайын, бұл кісі кітапты бастағанда ең кіріспесінде менің дүниеде өз жұртымнан асқан ел бар екенін деп танымаймын дейді. Бұның өзі, осы бір ғана сытаттың өзі бір үлкен ұлтты тәрбиелеуге, патриоттық сезімді қалыптастыруға жетіп жатқан дүние сөз деп ойлаймын. Осы кітап сынаған адамдардың материалдармен таныстың ба? Таныстым. Мен ақпараттық желіде, жаңағы әлеуметтік желіде осы кітапты оқығаннан кейін аз ғана пікір жаздым өз пікірімді. Сөйтіп едім, шулап қоя берді бүкіл жұрт. Сен қайда барасың, не айтып отырсың деген сияқты пікірлер айтты. Пікірлер айтты, мен айттым. Мен айтамын да, мен оқыған екен, мен өз пікірімді айтып отырмын. Ал оқымаған адамдар, бұл кітапты мүлдем көрмеген адамдардың пікір айтуы меніңше дұрыс емес. Біреулердің желеу сөзіне еріп алып, ойбай жаңағы түп тұқиямынан өзіме дейін шейін деген кітап мүлдем кереғар нәрсе дегенді айту меніңше жалпы дұрыс емес пікір. Білмеймін, бұл кімдер мұндай пікір қалыптастырғанын, мүмкін тарихшылар арасынан ішінен қателіктер тапқан шығар. Менің естуімше Абылай ханның өмір жайында біраз қателіктер бар дейді, мүмкін бар шығар. Бірақ оны түзету керек, оны қайтадан, егер де қолдан келіп жатса, мүмкіндік болса жазу керек қайтадан. Жазып шығайық, дұрыс жерін алайық, жаңағы айтылған батырларымыздың тұлғасын қайта қалыптастырайық, билеріміздің, шешендеріміздің тұлғаларын қайта қалыптастырайық, сол замандағы хандарымыздың
бай сұлтандарымыздың тұлғаларын қайта қалыптастырайық. Сол заманда жаңағы кітапта айтылады, жоңғарлардың қазаққа деген жауыздығын және оған деген халықтың, жалпы халықтың өшпенділігін бұл жерден оқуға болады. Кімнің қандай пікір айтқандығын, қай адамның, әр адамның жеке-жеке айтқандарына тоқталады. Сол бұл кітап негізінде адам үшін, қазақ үшін керек деп ойлаймын. Өзің қазақпын деп сезінетін адам, мүмкін оқығаннан кейін теріс пікірдегі адам өз пікірін айтар. Бұл дұрыс емес екен осылай деп. Менің пікірім бұл кітап негізінде қажет. Мүмкін мен өзім жаңағы ойладым, бұл кітапты баспада жеке мұрасы деп айтылған екен баспаның. Кім қай басып еді мынау қойы? Жалын баспасының жеке мұрағатынан деп. Жалын баспасы мүмкін редакторлық үстінен қараған шығар, қарады ғой әрине. Сондықтан бұл 20-шы ғасырдың стиліне кішкене келеді, бірақ дегенмен бұл баяндау стилі. Баяндау. Адам, автор өз атынан айтады да, бұл ешқандай жаңағы көркем әдеби шығарма емес, бұл тек жаңағы бір баяндалу негізінде айтылған. Сондығымен бұл өтімді, сондығымен бұл адамға тез жетеді. Оқып отырғанда бір әңгіме оқып отырған сияқтысында, немесе тарихи үлкен туындыны біреу баяндап отырған сияқты әсерде қаласың. Осы кітаптың жаңағы оқыған кезде бір ғажап жері, бір енді бұл жазушының ба, әлде сол Тауасарұлының өзінің бір ерекшелік қасиеті ма, бұл жаңағы оқыған кезде әр тұлғаның, әр тарихи тұлғаның, Абылайдың жаңағы Бөгенбайдың қасында жүрген сияқты сезінесің өзіңді. Дәл соның қасында бірге жүрген сияқты. Соғыстардың бұнда бір ғажап нәрсе, жаңағы соғыс тактикалары керемет баяндалған. Сол заманда мынау соғысу тактикасы қазақтардың керемет мен айтарым партизандық тәсілдерін айтар едім. Бұнда керемет баяндалған. Сондықтан бұл кітаптың, жалпы бұл автордың жоққа шығару дұрыс емес деп ойлаймын. Әрине мүмкін қателіктер болса түзету керек. Сонда кәсіби тарихшылардың бұл кітапқа сүйену дұрыс деп ойлайсың ба? Енді ақпаратқа, мәліметтерге сүйенген дұрыс қой. Кім болса да тарихшы, мен журналист ретінде айтайын, тарихшы кез келген ақпаратты аспаннан немесе жерден қазып алмайды ғой. Ол да бір жерден оқиды, бір жерден алады, бір мәліметтер арқылы соған сүйеніп отырып тарихи дүниелер жасайды. Сондықтан бұл кітаптан да тарихи дүние жазып шығаруға болады, менің ойымша. Тарихшы болсам, әрине мен зерттер едім түбіне түсіп.